Dərs 15. Şitil tili müəlliminin ülgüsü kəsbi məni var qızırlıqlar bin tulğalıq sapalarının jıyındığı retinde müəllim tulğasın damıtudun qüzetlilik vektorları, hareket qurulumu, oylau tipi, qabiliyeti. Tağırıptın negizgi sıraqtarı şitil tili müəlliminin tulğasın damıtudun qüzırlıq vektorları, müəllim tulğasın damıtudun qüzetlilik vektorları, hareket qurulumu, oylau tipi, qabiliyeti. Şitil tilinin bilim berudegi tüpkü maksat, ikinci tildik tılğanı kalıptastıru, yani qos tildi, qos madeniyetti mengelgen bilim alışını dayarlau degen tırjımğa sayadı. Al maksattın negizin bilu, bilim, mağlumatlar, biliktir, qabiliyettir jäne quzuretter quraydı. Osı orayda bilim berude quzuretlilik ätisin başlıqqa alu kökeykesti mäselege aynalıp otur. Bul mäselenin oydagıdai şeşimi şitil tilinin oqıtu mazmunun anıqtauda terminder jüyesin naktılau äreketimen tıgız baylanıstı. Quzuretlilik pen quzuret uğumdarı pedagogikalık kızmetkerlerdin biliktiligi men kasibi şeberligin bağlau barısında jiye qoldanılgan meni kazirgi uaqtqa deyin atalmış uğumdardın tolumdı äri naktı mağınası berilmegen sonmen qatar qos uğumnın öz ara jigi de ajatılmagan. Кейбір анықтамалық және ғылыми басылымдарда да соның ішінде әдістемелік әдебиеттерде құзыреттілік пен құзырет ұғымдары бір мағыналы синонимдес терминдер ретінде қолданылады. Дегенмен Білдебаевтың қазіргі заман ұғымдары мен терминдерінің қысқаша түсіндірме сөздігінде құзырет белгілі бір саладағы білімдер мен тәжірибе қайсы бір адамның ерекше хабардар мәселелерінің ауқымы деп көрсетілген, ал құзыреттілік деп маманның құзыреттерді игеріп оны қызмет барысында тиімді пайдалана білуді айтады. Латын тілінен аударғанда өз ісін жетік білу, танымы мол, тәжірибелі, қабілетті деген мағыналарды білдіреді. Қос ұғымның мән мағынасы жақын, әрі өзара байланысты болғанымен феноменологиялық тұрғыдан екі түрлі термин болып келеді. Құзырет, құзыреттілік ұғымының құрамдас бөлігі болса, құзыреттілік құзыреттер негізінде қалыптасады. Құзырет пен құзыреттілік ұғымдары бір-бірімен байланысты, бірақ синонимді емес, дара жеке мағынаға ие терминдер деп нық сеніммен айтуға болады. Құзыреттілік құзыретке қатысты жинақтаушы ұғым. Құзырет дегеніміз мұғалімнің сапалы әрі өнімді әрекет жасауы үшін қажетті білім деңгейіне қойылатын алдын ала әлеуметтік міндеттелген талап, білім мазмұнын игеру мен одан әрі қызмет етуге мүмкіндік. Адамның зияткерлік жеке дара қасиеттері, оның психологиялық мінездемесі, білімі, білім мен білік пен қоса игерілетін психологиялық шарт, ішкі психикалық түзілім, белгілі бір бағдарлама, қабілет ұғымымен мағыналас қасиет. Сонымен қатар мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарттары мен оның негізінде әзірленетін жұмыс бағдарламаларына сәйкес болашақ мұғалім игеретін немесе игерген білім мазмұны. Білім дағды білік кешені. Құзыреттілік құзыреттердің негізінде қалыптасатын оқыту мен әлеумет тану үдерісінің барысында тұлғаның меңгерген білім мен тәжірибеге негізделген оның жалпы қабілеті мен іс-әрекетке даярлығы мұғалім мен оқушы арасындағы қатысымда ғана бұл ұғым өзінің шынайы мағынасына толық ие болады. Қос субъектінің құзыреттілігі бір арнада түйісуі қажет. Құзыреттілік қоршаған ортадағы белгілі бір салада қатынас жасауды қамтамасыз етуге қажетті құзыреттерден тұратын кешенді тұлғалық ресурс. Құзырет ұғымының психологиялық практикалық мағынасы 20-шы ғасырдағы сәттілікке жетуге ынталандыру бойынша жарияланған еңбектерде жиі кездеседі. Бұл көзқарас бойынша құзырет білім мазмұнын игеру және одан әрі қызмет етуге мүмкіндік беретін адамның зияткерлік жеке дара қасиеттері, оның психологиялық мінездемесі, білім мен білікпен қоса игерілетін психологиялық шарт. Бұл бағыттың аясында құзыреттер тізімдемесі кеңейе түсті. Атап айтқанда Равеннің еңбегінде құзыреттің 37 компоненті берілген, оның ішінде өз өзіне деген сенімділік, өзін өзі ұстай білу, сыни ойлау, шешім қабылдай алу, қабілеті, табандылық, жеке бас жауапкершілігі, қатысым субъектілерінің ой пайымдарын ескере отырып, олардың пікірімен санаса білу қабілеттері және тағы басқа. Мұғалімнің құзыреттілігі нақты уақыт шеңберінде және сәтті педагогикалық еңбек нәтижелерінен көрінетін тәжірибелік бағдарланған білімдер, біліктер және стратегиялар.
басқа әріптестері кәсіби олқылықта жібергенде немесе орын алған мәселені шешуден бас тартқан уақытта құзыреттік әлеуеті мол мұғалім сүбелі нәтижеге ие болады. Мысалы, аса талапшыл ата-аналармен жұмыс жасағанда кикілжіңдерді еңсеру, жаңа стандарттар бойынша бағдарламалар әзірлеу, жаңа буын оқулықтарымен жұмыс жасауға көшу, жаңа білім беру технологияларын қолдану, ғылыми әдістемелік экспериментке қатысу және тағы басқа ұстаздың кәсіби шеберлігі мен дарыны ұштасқан болмысына сай іс әрекеттер. Мұғалімнің кәсіби құзыреттілігі нәтижелі білім берудің негізі, оның жан-жақты білім мен ұстаздық шеберлігін оқытудың жаңа әдістерін меңгерумен өлшенеді. Педагог қаншалықты білімді шығармашыл болса, оның құзыреттілік аясы да соғұрлым кең болмақ. Негізгі құзыреттер кез келген мұғалімнің қызметін сипаттайды. Яғни барлық мұғалімдер оқушыларға білім беріп, педагогикалық мақсаттарға қол жеткізіп, оқу нәтижелерін бақылауға міндетті. Қажетті ақпаратты іздестіру, өзінің теориялық және практикалық білімдерін дамытып, көрсете білу, әр оқушының танымгерлік мүмкіндіктерін ашу, көрнекі графикалық құралдар мен компьютерлік технологияларды қолдану да маңызды. Негізгі құзыреттерге көрсету, түсіндіру, машықтану, зерттеу, бағалау сияқты жалпы дидактикалық әдістерді сәтті қолдану жатады. Оқушылар және олардың ата-аналарымен бірлесе жұмыс жасай отыра, олардың жағдайын түсіне отырып, қарым-қатынас барысында көшбасшы бола білу де мұғалімнің кәсіби қызметінің сапалы көрсеткіші. Шетел тілі мұғалімдерінің пәндік құзыреттерінің негізгі құзыреттерінің айырмашылықтары бар. Аталмыш құзыреттің аясында жаңа буын оқулықтарын құрастыру, оқу әдістеме құралдарын сауатты түрде енгізу, жаңа оқу әдістемелік кешендерді объективті бағалап, уақытында оларға көшу, жетіспейтін әдістемелік материалды әзірлеп, оқушылардың жобалық жұмысын ұйымдастыру талап етіледі. Мұғалім оқу үдерісін білім беру тұрғысынан қарастырып, лингвистикалық педагогика саласының сарапшысы болуы маңызды. Бұл үшін оқушылардың тілдік қабілеттерін, когнитивтік стильдерін ескере отырып, оқу материалын меңгеруде орын алған қиыншылықтардың себептерін, оқушының өз бетімен жұмыс істей білу қабілетінің деңгейін, тұлғаның даму ерекшелігін анықтай білуі қажет. Байденконың пайымдауынша, кәсіби құзыреттер кез келген істің талаптарына сәйкес орынды әрекет етуге дайын болу, міндеттер мен мәселелерді өз бетімен және әдістемелік тұрғыдан дұрыс шешу, сонымен қатар қызметінің нәтижелерін өз бетімен бағалау қабілеттері. Ол түрлі қызмет салаларына тән біліктер, әдістемелік және техникалық амалдар. Кәсіби құзыреттіліктің 4 түрі бар. Бірінші, арнайы немесе қызметтік кәсіби құзыреттілік. Жоғары кәсіби деңгейде қызметті меңгерумен және тек арнайы білімді игеріп қоймай, сонымен бірге оны тәжірибеде қолдануды білумен сипатталады. Екінші, әлеуметтік кәсіби құзыреттілік. Кәсіби қоғамдастықта қабылданған кәсіби қарым-қатынас тәсілдерін, біріккен кәсіби қызмет және серіктестік әдістерін игерумен сипатталады. Үшінші, жеке кәсіби құзыреттілік. Өзін-өзі көрсету және өзін-өзі дамыту әдістерін, кәсіби деформацияға қарсы тұру құралдарын меңгеру мен сипатталады және осыған маманның өз кәсіби қызметін жоспарлауды, өз бетімен шешім қабылдауды, проблеманы көруді енгізеді. Төртінші, дара кәсіби құзыреттілік. Өзін өзі басқара білу тәсілдерін, кәсіби өсуге дайындық, кәсіби қартаюға берілмеу, кәсіби мотивацияның табанды болу қасиеттерін меңгерумен сипатталады. Арнайы құзыреттердің санатына ақпараттық-коммуникативтік технологиялардың құзыреті де жатады. АКТ құзыреті деп шетел тілін оқыту және оқытылатын тіл мәдениетімен таныстыру мақсатында интернет ресурстарын және ақпараттық-коммуникативтік технологияларды қолдана білу қабілетін айтамыз. Бұл құзыреттің құрылымына келер болсақ, ол 5 түрлі өзара байланысты компоненттерден тұрады. Құндылықты мотивациялы компонент. Шетел тілі мұғалімінің білім беру барысында акты меңгеру мен қолдануға деген құндылықты бағдары мен мотивациясының болуын анықтайды. Когнитивті компонент. Шетел тілі мұғалімінің бойында шетел тілін оқыту үдерісіне акты енгізуге қажетті білімнің болуын айқындайды.
операциялы компонент шетел тілін оқыту барысында актіні тәжірибе жүзінде қолдану қабілетінің даму деңгейін көрсетеді. Коммуникативті компоненттің құрамына мұғалімнің шетел тілін оқыту барысында актіні қолдану қажеттілігі туралы пікірін айқын әрі дәйекті білдіріп, әріптестерін және басқа да адамдарды сендіре білу қабілеті енеді. Рефлексивтік компонент мұғалімге акта қолдану арқылы шетел тілін оқытуды ұйымдастыру нәтижелерін бағалауға, өз кәсіби қызметін талдауға мүмкіндік береді. Коммуникативтік құзырет бірнеше компоненттерден құрылады. Лингвистикалық, прагматикалық, дискурсивтік, стратегиялық, мәдени. Құзыреттілік әдісі білім беру нәтижесіне баса көңіл бөлетін әдіс. Бұл тұрғыда мақсатты нәтиже меңгерген ақпарат жиынтығы емес, адамның әр түрлі проблемалық жағдаяттарда әрекет ету қабілеттілігін білдіреді. Басқаша айтқанда, құзыреттерді игерген түлектің қабілеттерін, яғни оның қандай әрекет амалдарын меңгергенін, не істей алатынын, неге дайын екенін анықтау, шынайы мақсатқа жету жолдарын таба білу қабілетінің болуы аталмыш әдістің зерттеу нысаны болып табылады. Алайда құзыреттілік әдісінің аясында тілдік қабілеттер, дағдылар мен біліктер кешені мен құзыреттілік арасындағы айырмашылықтары қазіргі уақытқа дейін айқын анықталмағандықтан бұл әдіс туралы кереғар пікірлердің болуы оның толық зерттелмеуінен даму үстінде екендігіне туып отыр. Шетел тілін оқыту барысында құзыреттілік әдісті іске асыруда қолданысқа ие болатын білім беру технологиялары төменгі сипатта болу керек деген пікірге қосыламыз. Жеке бағдарлы оқыту технологиясы, модульдік технология, проблемалық оқыту технологиясы, кейс стади, жоба технологиясы, оқушылардың шығармашылық және зерттеу жұмысына тарту, ынтымақтастық негізінде оқыту, сабақ үстінде психологиялық жайлы ахуалды қалыптастыру, сыни ойлау технологиясы және SWOT талдау. Мұғалімнің кәсіби құзыреттілігінің негізгі шарттары – тұлға аралық және еңбектегі байланыс, қызметтің экономикалық, әлеуметтік, құқықтық, адамгершілік, психологиялық аспектілерін меңгеруі, қызметті жаңа жағдайға бейімдеудегі басқару шешімін қабылдаудағы дайындығы, практикалық кәсіби тапсырмаларды орындаудағы дайындық әлеуеті, нақты жағдайларға байланысты қандай да бір әдістерді пайдалану біліктілігі, тиімді шешім қабылдау қабілеті. Білім беруде кәсіби құзырлы маман иесіне жеткен деп мамандығы бойынша өз пәнін жетік білетін оқушының шығармашылығы мен дарындылығының дамуына жағдай жасай алатын тұлғалық ізгілік бағыттылығы жоғары педагогикалық шеберлік пен өзінің іс-қимылын жүйелілікпен атқаруға қабілетті оқытудың жаңа технологияларын толық меңгерген және білімдік мониторинг негізінде ақпараттарды тауып оларды таңдап сараптай алатын отандық және шетелдік тәжірибелерді шығармашылықпен қолдана білетін кәсіби маман педагогты айтамыз. Жақсы мұғалім бұл қай кезде де ең алдымен кәсіби деңгейі жоғары интеллектуалдық шығармашылық әлеуеті мол тұлға. Ол оқытудың жаңа технологияларын өмірге ендіруге дайын оқу тәрбие ісіне шынайы жаңашырлық танытатын қоғамның ең озық бөлігінің бірі деп есептеледі. Қорыта айтқанда мұғалімнің құзыреттілігі қызметінің барысында айқындалып, оның әр түрлі қызметтік орталада игерілген құзыреттерді іске асыра білу қабілетін көрсетеді.